Анталия билігі орман өртіне байланысты екі курорттағы адамдарды қауіпсіз жерге көшірді. От жалын 24-ші маусымда тұтанған. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін екі тікұшақпен бір ұшақ тартылды, бірақ күшті жел өртті сөндіруге кедергі келтіріп, керісінше тез өршуіне мүмкіндік беріп тұр. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 2 жыл бұрын Анталияда тілсіз жау 125 гектар орман алқабын жалмап, салдарынан 5 қонақ үй, мейрамхана мен кәдесыйлар дүкеніне зақым келген еді. Ол кезде де жүздеген адам қауіпсіз жерге көшірілген болатын.